Достар, бүгін мен сіздерге продавецпен қалай сөйлесуді үйретемін. Ол үшін бізге ұнаған товарға кіреміз. Міне маған ұнап тұрған бұл бізде люстра. Осы люстраның мен салмағын білгім келеді. Ол үшін мен кіремін. Мына жерде не тұрады, сөйлесу. Содан кейін үстінен басамын мынаны. И аламын да так Google переводчикқа кіреміз. Так, жазамыз. Перевод русский, китайский деп жазамын. Мысал ретінде привет. Так, сколько весит это люстра? Енді вопросительный, обязательно нелерін вопросительный знактарын қойыңыздар. Аламын да копировать етіп алам. И продавецті сөйлесетін жерге келем. Қоямын да жүремін. Маған жазыпты, мен аламда мынаны копировать етем, үстінен басам. И не деп жазған көреміз қазір. Маған ответ жазып жатыр. Ставить тем. Чем я могу тебе помочь деп тұр. Так, астынан 3 деп тұр. Мен 3 килограмм деп тұр. Так. 3 килограмм деп тұр. 3 килограмм деп жазып екен. Несін білдік, осылай сөйлесесіздер. Бұл сөйлескендер қай жерде тұрады десеңіздер, қазір мен шығайын. Шыққан жерде. Жерде міне төменгі жағында жазылып тұр. Не сөйлескен перепискалары мен. Осылай сөйлесесіздер.